тезірек көріп хабардар болыңыздар жәрдемақылар мөлшері өсе ма сәлем қымбат көрермен сіз білген және сіз күткен ана назарларыңызға қайта оралды біз сізге ең жақсыларын ұсынамыз ендеше біздің жұмысымызды жабыс қалдырмас үшін үйде асына өз лайктарыңызды қалдыра кетіңіздер лайк басқан қолдарыңыз қабат қабырғларына тисін дейсін. 2024 жылы қазақстанда қандай төлемдер мен жәрдемақылар өседі еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әлеуметтік төлемдердің түрлері және оларды өсіру жоспары туралы ақпарат берді деп хабарлайды массге kz тілшісі министрліктің мәліметінше мемлекеттік әлеуметтік төлемдердің барлық түрі екі мың жылы жеті пайызға өседі еңбек министрлігі мемлекеттік әлеуметтік төлемдердің осы түрлерін саналап берді атап айтқанда бұлар мүгедектігі бойынша және асыраушының айырылу жағдайы бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылар мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына мүгедектік бойынша және асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша әлеуметтік төлемдер нөмері бір және нөмірі екінші тізімдер бойынша мемлекеттік арнаулы жәрдемақылар жернеуге арналған бір жолғы төлем бала тууына байланысты бір жолғы мемлекеттік жәрдемақы бала бір жарым жасқа толғанға дейін оның күтіміне байланысты ай сайынғы мемлекеттік жәрдемақы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан бала бір жарым жасқа толғанға дейін оның күтіміне байланысты табысынан айырылған жағдайда төленетін әлеуметтік төлемдерді алушылар міндетті зейнетақы жарналарын ай сайынғы бюджеттік субсидиялау арнаулы мемлекеттік жәрдемақылар бірге тұратын төрт және одан да көп кәмелетке толмаған балалар бар көп отбасыларға ай сайы мемлекеттік жәрдемақы видеомыз кеңінен тарау үшін видеомызды жақындарыңызға достарыңызға таратып қоюды ұмытпаңыз естеріңізде болсын біз сіздерге ең соңғы жаңалықтарды біріншілерден болып жеткіземіз ендеше біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз